Шымкенттегі ежелгі цитадель қалашығы шаһардың туристік брендіне айналды. Ескі қалашық елдің туристік картасындағы топ 100 нысанның тізіміне енген. Мегаполисте қазір 150-ден астам туристік нысан жұмыс істеп тұр. Былтыр қалаға 500 мыңға жуық демалушы мейман келген. Туристік әлеуеті жыл санап артып келе жатқан шаһардан тілшіміз Қанат Жүнісбек сабақтайды. Зейін Ахабаев Англияның азаматы, Лондонда тұрады. Бір қызығы ол Шымкентте туған. Еуропаға ертеректе жұмыс бабымен барып, сонда тұрақтап қалған. Қазір қала түбегейлі өзгерген, сырт келбеті мүлден басқа. Әсіресе бала күнімде шомылып өскен Қошқарата өзенімен топырағы үйіліп жатқан көне қаланың қалпына келгеніне шын мәнінде таң қалдым дейді жерлесіміз. Цитадель, я шокирован, я даже не знал об этом. Цитадельді көріп таң қалып тұрмын. Бұл туралы тіпті білмейді екенмін. Бала кезімізде мен көл маңында тұрдым. Біз мәдениет үйімен осы ескі қалашыққа келетінбіз. Мұнда автовокзал болатын. Бұл маңда көне қала мен қазбалар барын естейтінмін. Дәл осы жерден қала өмірі бастау алады дегенді білмеппін. Тек Қошқарата өзенінің жер астынан шығып жатқан бұлақ суына түсіп қайтатынбыз. Өте керемет әсер алдым. Шымкент елімізді орталық Азия елдерімен байланыстыратын транслогистикалық және туристік қала. Сонымен бірге араб және түркітілдес елдерімен байланысты нығайтуда. Туризм өзіңді өзгеге таныту, сол арқылы табыс табу. Сондықтан бұл бағытта қаланың тарихи мәдени туристік сызбасы да жасалған. Өткен жылы көне шаһарды тамашалауға әлемнің түкпір-түкпірімен қатар ел аумағынан 500 мыңнан астам адам саяхатшы келген. Тағы бір тың бастама бұл Қожа Ахмет Яссауи бабаның ата-анасы Ибрагим ата мен Қарашаш ана кесенелерін абаттан туристер тарту. Туристік инфрақұрылым бойынша біз екі нысанды ең маңызды рөлде қазір насихаттап отырмыз. Оның біріншісі осы біздің тұрған ескі қаладағы цитадель жобасы. Екінші жобамыз ол қазіргі таңда мынау ең басты стратегияның бірі болып саналады бізде басқарманың өзінде. Ең бірінші туристер мынау оңтүстік өңіріне келмес бұрын, Түркістанға бармас бұрын Қожа Ахмет Яссауидің ата-анасы аталатын Ибрагим ата қарашығына барып сәлем беру. Шымкенттің туристік әлеуеті жоғары. Көне шаһарда қылым замандардан сыр шертетін 7 бірдей республикалық тарихи мәдени сакралды нысан орналасқан. Енді ұлттық қолөнерімізді дәріптеп жүрген жүздеген қолөнер иелерін бір орталыққа шоғырландыру көзделіп отыр. Оған қоса туристерді қатты қызықтырған дәм-дәстүр, дипломатиялық корпус, өндірістік туризм, блок-турлар және Қазақстан Life Fest көрмесі биыл да өз жалғасын табатын болады. Шымкент көне қаласына келген әрбір саяхатшы Қазақтың өткен тарихи жәдігерлерімен ғана танысып қоймай, біздің ұлттық салт-дәстүрімізден де хабардар болады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, дәл мына жерде киіз үйдің ішіндегі қалыпты жағдай қалыптасқан. Бұл жерде құрт, ірімшік, бауырсақ, тіпті мына әжемнің ұршығы еріп, бұл жерде әртүрлі ұлттық киіздерді тоқып жатқан сәтінің де куәсі боласыз.